Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін қазақ тілінен 3-ші бөлімнің 1-ші 2-ші сабақтарын өтетін боламыз. Балалар, біздің арнамызға жазылып алыңдар. Себебі біз барлық тапсырмалардың толық жауаптарын орындайтын боламыз. Және де балалар, біздің арнамыздан ТЖБ БЖБ-ның толық жауаптарын табыласыңдар. Ол үшін подписаться деген батырманы басқаннан кейін қоңыраушаны басып кетсеңдер, сендерге міндетті түрде 1-ші болып көрініп тұратын болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Отбасылық дәстүрлер мен мерекелер. Отбасылық ғұрыптар. Ой түрткі. Отбасылық ғұрыптар дегенді қалай түсінесің? Отбасылық ғұрыптар дегеніміз отбасында сақталатын салт дәстүрлер, өзіндік ережелері. Мысалы, біздің үйде кешкі асты ішіп болғаннан кейін барлық отырған кезде үстел үстінде үлкен кісі ас қайырып бата береді. Екінші сұрақ. Абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ат көп деген мақалдың мағынасына мән бердің бе? Абысын бір үйдің ағайынды балаларының жарлары. Туған туыстың арасындағы ынтымақ пен бірлік осы абысындарға байланысты. Абысындар арасындағы достық пен сыйластық бүкіл әулеттің достығын білдіреді екен балалар. Сонымен балалар екінші тапсырма. Ән мәтініндегі мына сөз қолданыстарын қос жазба күнделігіне салып түсіндір. Сөз қолданысынан түсінді, үзінді. Дүниенің шымылдығын ән сәп тұрып ашатын. Бұған түсініктеме? Бала дүниеге келгеннен бесік жыры әні айтылады. Сол себепті осылай айтады екен балалар. Қызығын да қайғысын да ән күйменен бөліскен. Қазақ халқы шырылдап сәби дүниеге келгенде той жырын, ал өмірден озғанда жоқтау өлеңін айтып шығарып салады екен. Сол себепті дәл осылай айтқан екен. Бөліп жеген бір үзім нан көжесін де бөле ішкен. Қазақ халқы балар қонақжай халық және тату халық. Бір үзім нанды да олар бөліп жеген жомарт халық екен. Яғни біздің халқымыз сондай екен. Келесі үшінші тапсырма. Ән мәтіндегі сөздерде буын және дыбыс үндестігі сақталған ба? Әннің мәтінде әнші әнді орындау кезінде тілдің үндестік заңын сақтап, дыбыс және буын үндестігіне сай айтады. Мысалы, тұрып ашатын сөзіндегі п дыбысы б дыбысына айналып кеткен екен. Жоқ әлемде сөзіндегі қ дыбысы ғ дыбысына айналып айтылады. Дала санау, дана санау деген сөздердегі ы дыбыстары түсіп қалады екен. Ошақ көрген дегендегі қ дыбысы к болып айтылады, яғни қ дыбысы естілмей қалады екен. Той думан ғып өткерген. Бұл жерде қып сөзіндегі қ дыбысы ғ дыбысына айтылып естіледі екен солай. Бөліп жеген, бөліп ішкен сөздеріндегі бөліп сөзінің п дыбысы б дыбысына айналып айтылады. Яғни бөліп ішкен, бөліп жеген деген сияқты. Келесі балалар төртінші тапсырма. Ән мәтініндегі тілек сөздердің қандай эмоцияны білдіретін порталасыңа дәлелде. Мұндай халық жоқ әлемде сөзі мақтаныш сезімін білдіріп тұр екен. Яғни мұндай халық әлемде жоқ деген сияқты мақтанып айтып тұр. Тойың тойға ұлассын. Бұл жақсы тілекпен айтқан, яғни жақсы тілек білдіріп тұр. Ақ бұлағы ақтарылған біздің халық осындай. Яғни марқаю, мақтану сезімін білдіріп тұр екен. Келесі балалар 5-ші тапсырма. Мәтінді оқып түсінгеніңді айт. Қазақ халқының бала бағуға байланысты ғұрыптар кешеніндегі шілдеханадан бастап, кіндік кесу, баланың қарын шашын алу, бесікке салу, қырқынан шығару, тоқым қағу, тұсау кесу сияқты толып жатқан салттар отбасылық мерекеге айналады. Отбасылық ғұрып фольклорының ішіндегі жұртты ынтықтыра тәнті ететін көркем де күрделі саласы үйлену ғұрпына қатысты жырлар. Бұған тойбастар, жар жар, сыңсу, бет ашар, неке қияр сияқты танымал жанрлық түрлері жатады. Дәстүрлі ұғымда үйлену тойы тек қыз бен жігіттің немесе ата-ананың ғана қуанышы емес. Ол бүкіл ауылдың, аяқ жетер ағайынның, ұлыстың, қала берді бүкіл елдің тойы болған. Кенжехан Ісләмжанұлы. Келесі балалар 6-шы тапсырма. Төмендегі хабарламада айтылған мәліметтер бойынша білетініңді диаграммаға салып баянда. Қазақтың отбасылық ғұрып фольклоры үлкен 3 саладан тұрады. Біріншісі
сәбилік ғұрып жырлары. Екінші, үйлену ғұрпына қатысты жырлар. Үшінші, азалау ғұрып жырлары. Балалар ең бірінші сәбилік ғұрып жырларына мыналар жатады екен. Шілдехана, кіндік кесу, қырқынан шығару, бесік салу, тоқым қағу, тіл ашар және тағы да басқалары. Ал үйлену ғұрпына қатысты жырлар мыналар жатады. Бет ашар, жар жар, құдалық, той бастар, сыңсу, неке қию сияқты. Келесі азалау ғұрып жырларына жоқтау, қоштасу, көңіл айту, ескерту сияқты жырлар жатады екен балалар. Келесі балалар жетінші тапсырма. Мәтіндегі ақпараттар бойынша өз пікіріңді дәлелде. Бірінші сөйлем. Менің ойымша. Екінші сөйлем. Себебі мен оны деп түсіндіремін. Үшінші сөйлем. Оны мен деген фактілермен, мысалдармен дәлелдей аламын. Соңғы сөйлем. Осыған байланысты мен деген шешімге келдім. Сонымен бастайық балалар. Менің ойымша қазақ халқындағы барлық әдет ғұрыптар мен салт-дәстүрлер отбасылық мерекеге айналған. Себебі мен оны ата-бабамыздан қалған мұра деп түсінемін. Оны мен әпкем тұрмысқа шыққанда қыз ұзату салт-дәстүрі орындалып, інім дүниеге келгеннен кейін қырқынан шығару, бесікке салу салт-дәстүрін орындаған деген фактілермен дәлелдеймін. Осыған байланысты мен салт-дәстүр қазақ халқының бір жойылмас құндылығы деген шешімге келдім. Келесі балалар 8-ші тапсырма. Төмендегі сөздердің ішінен ілгерінді, кейінді тоғыспалық балды тап. Көз қарас, жұмысшы, сенгім келеді, жанғожа, жасшы, досжан, ашса. Балалар бұл жердегі ілгерінді ықпалға көз қарас, ашса деген сөздер жатады екен. Ал тоғыспалық балға жұмысшы, сенгім келеді, жасшы деген сөздер жатады екен. Ал кейінді ықпалға жанғожа, досжан деген сияқты сөздер жатады екен. Келесі балалар 9-шы тапсырма. Кімнің жады мықты? Бесік жырын кім жатқа айтады? Толық айтқан бала жеңеді. Әлди әлди ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. Жылама бөпем жылама, жілік шағып берейін. Байқұтанның құйрығын жіпке тағып берейін. Әлди әлди аппағым, қойдың жүні қалпағым. Жұртқа жаман болса да өзім сүйген аппағым. Әлди әлди шырағым, көлге біткен құрағым. Жапанға біткен тірегім, жаман күнде керегім. Қонақ келсе қой бөпем, қой тоқтысын сой бөпем. Құйрығына той бөпем. Айналайын айымыз, алты қарын майымыз, жеті қарын жентіміз, алуа секер қантымыз. Дауыл соқса бақан бар, сом темірге балға бар, сом сынғанға алда бар. Балалар, дәл осылай жаттап, мұғалімдеріңе айтып берсеңдер болады. Келесі 10-шы тапсырма. Сәбиді бесікке салудың денсаулыққа, тазалыққа пайдасы жайында жарнама мәтінін құра. Көшпелі өмір кешкен қазақ халқының аса қастерлеп ұстаған мүлкі бесіктің қадір қасиетін кім білмейді? Бесік өмірге жаңа келген сәбидің ақ отауы. Оның ержеткенде алаңсыз балалық шағын есіне түсіретін ардақ тұтар асыл бұйым емес пе? Қазақтар бесікті қарағайдан, қайыңнан, көбіне талдан жасайды. Бесікті тал бесік деп атаудың сыры осында. Ал бесіктің құрылымы балаға гигиеналық тәрбие беруге лайықталған. Әрі алып жүруге жеңіл, ықшам және берік. Ол баланың тазалығына өте қолайлы. Өйткені арнайы қойылатын түбек пен шүмек баланың дәретін жаймай, таза және ұзақ ұйықтауына жағдай жасайды. Бұл үй шаруашылығымен айналысып жүретін анаға қалай қолайлы болса, көшіп қонып жүргенде баланың өзінің де денінің сау болып өсуіне де тиімді. Келесі балалар 11-ші тапсырма ой таразы. Тексер, бағала. Өзің хабардар болған және құраған мәтіндерден қандай ықпал түрлерін меңгердің? Балалар, бүгін біз
3 ықпалды меңгерді, иә? Олар ілгерінді, кейінді және тоғыз балл ықпал екен. Ілгерінді ықпалға мысал айтатын болсақ, ашса, қара ғой, жас бала деген сияқты сөздер екен. Ашса сөзінде с әрпі ш дыбысына айналып кетеді. Қара ғой сөзіндегі қ дыбысы ғ дыбысына айналып кетеді екен. Жас бала деген сөздегі б дыбысы п дыбысына айналып, екеуі бірге айтылады екен. Келесі кейінді ықпалда кейінгі дыбыстың алдыңғы дыбысты тәуелді етуі, яғни игеруі. Мысалы, тарақ сөзіне ы жалғауын қосатын болсақ, қ дыбысы ғ дыбысына айналып кетеді екен, яғни тарағы. Күрек сөзде дәл солай. Оған і жалғауын жалғайтын болсақ, к дыбысы г дыбысына айналып күрегі болады екен. Келесі тоғыспалы ықпал. Ол көрші дыбыстардың ілгері кейінді қарсы әсері дейді. Яғни амангелді. Амангелді сөзіндегі аман сөзіндегі н дыбысы ң-ға, к дыбысы келді сөзіндегі к дыбысы г-ға айналып кеткен. Дәл сол сияқты қан қызыл сөзде солай айтылады екен балалар. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан 2-ші, 3-ші, 4-ші және 5-ші сыныптар бойынша қазақ тілінің барлық жауаптарын таба аласыңдар, балалар. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар және бізді лайк пен қолдап кетіңдер. Сау болыңдар, балалар.